8 миллионнан аса қазақстандық қаржылық ұйымдарға қарыз. Ал қаржылық ұйымдардың несие беру пайызы тым жоғары. Егер берешегіңді кешіктірсең, коллекторлық ұйымдар төбеңе әңгір таяқ ойнатады. Қазір осы несие мәселесі қоғамда қызу талқыланып жатыр. Мәжіліс қарызданған қарашаның құқығын қорғау үшін заңға өзгерістер енгізуге ниетті. Сөйтіп, жаңа құжат нені көздейді? Қандай өзгерістер болуы мүмкін? Тілшіміз Шернияз Жалғасбекұлы айтады. Елде 1,6 миллион борышкер банктердегі берешегін төле алмай жүр. Олардың қаржылық ұйымдардағы қарызы 1,7 триллион теңгеге жеткен. Күн санап көбейетін өсіммен сағат сайын телефон соғатын коллектор бар халықты қажытты. 2 миллион кредитім бар, бірақ қазіргі таңда оны уақытылы төле алмай жатырмын, просрочка түсіп қалдым. Себебі тұрақты жұмысқа кіре алмай жүрмін. Кредитім бар 400 мың жалпы. Тамақты кәсіпкерлікке аламыз. Алғашқы кредит сол жаңа 20 жаста алдық қой. Вот енді уақыт өте келе жаңа аймай примерно бір 80 мыңнан төлеуім керек еді ғой. Сонымен жаңа жұмыспен проблема болып қалып төле алмай қалдым. Иә, Бұқара берешегінен себепсіз жалтарып жүрмегені белгілі. Дені айлығым шайлығымнан артылмайды дейді. Енді қарашаны қарыз қамтынан құтқару үшін несие беру ережесіне бірнеше шектеулер енгізіледі. Қарыз жүктемесінің шамадан тыс өсуін шектеу үшін заңнамалық тұрғыда тұтынушылық кредит деген ұғым енгізеді. Бұл не береді? Ол ең жоғарғы мәнін нормативтік деңгейде шектеуге мүмкіндік береді. Яғни банктер үшін 5 миллион, МФО үшін 2 миллион теңге. Қосымша шектеу шарасы ретінде жаңа макропруденциялық норматив азаматтардың банктер мен микроқаржы ұйымдарының кредиттері бойынша жиынтық берешегінің қарыз алушының табысына қатынасы енгізіледі. Енді ай сайынғы несие төлемі табысыңыздың тең жартысынан асса кредит берілмейді. Сондай-ақ қарызын 90 күннен аса кешіктіргендерге өсім жүру тоқтатылады және оларға кепілсіз тұтынушылық несие беруге тыйым салынады. Сондай-ақ банкроттық өтініш беру жеңілдейді. Былтыр 84 мың адам өзін банкрот деп танығанмен, оның тек 9 мыңы ғана мемлекет мезіретіне қол жеткізген. Оған сол баяғы қағазбастылық себеп. Енді кредиттік бюроға азаматтардың қарызы туралы ақпаратты жіберу қаржылық ұйымдардың құзыретіне енеді. Осы арқылы банкроттықты жариялау жеңілдейді. Қазіргі уақытта онлайн микрокредит секторінде 227 мың адам проблемалық кредиттері бар. Бұл бүкіл микроқаржы ұйымның секторының проблемалық қарыз алушыларының санынан 80% құрайды. Былтыр біз 77 микроқаржы ұйымының тексеруін өткіздік. Нәтижесінде 43 микроқаржы ұйымында айтарлықтай бұзушылықтар айқындалды. Осы қысқа мерзімге берілетін кредиттердің ерекше түрін алып тастау қажет деп санаймыз. Төбеңнен төніп төлемді талап еткенде есіңін шығаратын коллекторлық ұйымдар да айылын жиятын сәт жақын. Депутаттар несиелерді коллекторлық агенттіктерге сатуға шектеу енгізуге ниетті. Бірақ бұл қарыз өндіруші ұйымның жұмысы тоқтайды деген сөз емес. Тек төлем 24 айдан кешіккеннен кейін ғана коллекторлар іске кіріседі. Қазір әлгі агенттіктерге 900 мыңға жуық қазақстандық 382 миллиард теңге қарыз. Менің басымда 6 микроқаржылық несием бар. Барлығынан кешіктірілу просрочкадамын. Сол просрочка бойынша мен төле алмайтқан себебім, мен қазір үйде декреттік отпускіде отырған анамын. Бірақ дегенмен де осы төлемеген несиелер бойынша жаңадай маған коллекторлық агенттіктері звондайды. Әр нәрсе жаңадай қоқаң-лоққы жасап түрлі нәрселерді айтады. Коллекторлық ұйымдар негізі азаматтардың құқығын бұзады. Ол жаңағы біріншіден заң коллекторлар оларға хабарласады. Олар түгіл басқа жеке үшінші тұлғаларға хабарласады. Жаңағы адамның алған кредитті туралы мәлімдемелерді, жаңағы адам туралы мәлімдемелерді басқа жеке тұлғаларға таратады дейік. Ол біріншіден жаңағы дербес ақпарат туралы заңды бұзу. Аңқау елді алдап, арам ақшаға ауызданған алаяқтардың да жолы кесіледі. Былтыр олар қазақстандықтардың атынан 9 мыңға жуық жалған несие рәсімдеген. Жалпы шығын 10 миллиард теңге. Бұл бассыздықты болдырмау үшін азаматтарға несие алудан өз еркімен бас тарту құқығын береміз дейді депутаттар. Шерния Жалғасбекұлы, Ислам Махамбет, 24 кезет.